Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өзімнің пісіріп жүрген чебурекидің рецептімен бөлісетін боламын. 250 грамм ыстық қайнап тұрған суымызға 20 грамм пісте май және 1 шай қасық тұзымызды араластырып, електен өткізілген 500 грамм ұнымызға құйып шанышқының көмегімен араластырып аламыз. Осылай ыстық суымызды араластырып болған соң, қолымызбен жақсылап қамыр илеп, бетін 15-20 минутқа тындыруға жауып қоятын боламыз. Қамырымызды дайындап болған соң, салмасына кірісеміз. Суға қайнатылған картоплымызды езгіштің көмегімен жақсылап езіп, қалауларыңыз бойынша тұз, бұрыш және қуырылған пияз қосуға болады. Барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Осымен біздің бірінші салмамыз дайын. Мен қасына тағы екінші салма дайындадым. Суға қайнатылған жұмыртқамызды ұсақтап турап, және қасына көк пиязымызды ұсақтап турап, екеуін араластырамыз. Осымен біздің екінші салмамыз да дайын. Жақсылап иленіп тұнып тұрған қамырымызды алып, бөліктерге бөлетін боламыз. Мен таразының көмегімен 50 граммнан бөлдім. Сіздер қалауларыңыз бойынша бөлсеңіздер болады. Бөліктерге бөліп алған соң, қамырымызды жаюға ыңғайландырып, пішінге келтіріп алатын боламыз. Қамырларымызды видеода көрсетілгендей ұн сеппей жұқалап жайып алатын боламыз. Дайын болған қамырымызға екінші бөлігіне салмамызды шанышқының көмегімен салып аламыз. Екі шетін қолымызбен жабыстырып, ажырап кетпейтіндей етіп, жақсылап жабыстырамыз. Және кескіштің көмегімен осылай сәндеп кессеңіздер болады. Қалған қамырларымызды да дәл солай жайып, екінші салмамызды дәл солай орналастырып жасайтын боламыз. Дайын болған чебурекимізді бетін жауып, майымызды қыздыратын боламыз. Қызып тұрған майымызда чебурекилердің екі бетін кезекпенен пісіріп алатын боламыз. Осыменен біздің чебурекилеріміз дайын. Видео рецепт ұнап жатса, лайк басып каналыма тіркеліп кетіңіз. Сіздерге ас болсын.